Ал, сәлеметсің бе, Асылжан? Қалың қалай? Сәлемсіз. Аха, бүгінгі сабағымызды. Жақсы, шүкір, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, рахмет. Бүгінгі сабағымызды бастайық. Бастамас бұрын, жаттығу орындап, саусақтарымызды, оң жақ кейсімізді кішкене жібітіп, жұмсартып алайық. Иә, жақсы ма? Так, жаттығудан жаңағы 16-лық нотамен жаттығуды ойнаймыз. Әрбір пернеге сағасына дейін барамыз. Содан кейін сағасына дейін кері қайтаран қайтамыз. Қолымыз кішкене жүгіртейік. Ал, бастай ғой. Мхм, бастай ғой. Асықпа. Так, Асылжан, жақсы, мына жаттығу ойнағанда да бір темппен барып, бір темпте қайтқанымыз дұрыс. Иә? Және сағысынан қайтқанда, сағысынан бастап тағы бір ойнап жерші. Сағысынан қайтқанда әрбір пернеге 4 қағыстану, иә? Асықпа, бір темпте ойнауға тырыса ғой. Асықпа. Ал баса сағасынан жоғары қарай. Вот, осы темптен ойна. Бетер, ага. Жақсы. Тағы да мысал ретінде бір күйден үзінді алып, тағы да қолымыз жүгіртейікші. Соған балбырауын күйінің сағасынан жоғары қарай балбырау күйін жатқа білеміз ғой, иә? Сағасынан ре нотасынан. Осы сағасының 16 нотамен жоғарға дейін осы күйдің осы үзіндісі жақсы қолды жүгірткенге, иә? Осы сағасынан бастап бірінші жай темпте сосын барып темп қосамыз. Иә, тез ойнама. Бірінші жай темпте бір ойна, содан кейін кішкене темп қосып тағы да бір ойна. Қолымызды әлі де жүгіртейік, ойнай ғой. Сағасынан бастап. Баста. Кішкене қос деп. Жақсы, үйде күнделік жаттығуды үзбей күнделікті ойнай ғой. Енді үй тапсырмасы бойынша бізде пьеса Шәмші дастан. Иә, мен саған толық жаттауға бердім. Ал енді Асылжан, шығарманы толығымен жаттай алдың ба? Онда маған барлық цифрасы керек емес, маған 20-ші цифрадан бастап пьесаны тоқтамай, үзбей, темп қатты қоспай ақ қой. Орташа темпте ойнап берші. 20 цифрадан бастайсың аяғына дейін. Иә? Бастай ғой. 20 цифрадан бастап. Thank you.
Жақсы, Асылжан, рахмет, жаттаған көрініп тұр. Келесі сабақта толық маған пьесаны орындап бересің, иә? Дегенмен де әлде әрбір нотана, әрбір дыбысын тап таза шығуына көңіл бөл. Жақсы ма?